Екі көзі су қараңғы зағип қыз, өзін де, өзгелерді де шексіз жек көретін. Ол тек өзіне ғашық болған бір жігітті ғана жақсы көріпті. Өйткені сол жігіт қана бойжеткенге ерекше қамқорлық жасап, анасынан да артық көңіл бөледі екен. Бойжеткен болса, өмірді көзбен көретін сәтті күн туар болса, осы жігітке сол күні ақ тұрмысқа шығамын деп ант етіпті. Сонымен Құдайға қараған бір жақсы адам қызға донор болуға келісіп, оған екі көзін сыйға тартыпты. Ота сәтті өтіп, бойжеткен бұл әлемде де өзінің ғашық жігітін де көрген екен. Осы сәтті ұзақ күткен ғашығы: «Жаным, өмірді көзіңмен көретін сәтті күнің туды. Енді маған тұрмысқа шығатын шығарсың», деп сұрапты. Бойжеткен жігітке көз салса, ғашығы дәл өзіндей соқыр екен. Қыз селт етіпті де сол сәтте одан бас тартыпты. Жігіт те жылай-жылай алыстап кете барыпты. Арадан біраз уақыттар өткен соң жігіттен хат келіпті. «Сені мәңгіге сүйіп өттім. Сенің мына әлемді көргеніңді қаладым. Менің екі көзімді өз көзіңдей көріп жүр, жаным». Бойжеткенге көзін сыйға тартқан жігіт тек қана сүйгенімен бақытты мәңгі бірге болуды армандады. Ал бойжеткен болса, денсаулығы түзелген соң жігітке қарамай тастап кетті. Бұл оқиғадан алар сабағымыз: жағдай өзгерген сайын біздің санамыз да өзгеріп кете барады. Кейбір адамдар бұрын қандай болғанын ұмытқандықтан өзгерістің нәтижесіне риза болмайды. Кім болғаныңды және кімнің күшімен кім болып өзгергеніңді үнемі есте сақтай білгейсің. Жақсылыққа жақсылықпен жауап беру — бұл адамгершіліктің белгісі. Адамгершілігімізді ешқашан жоғалтпайық. Әңгіме ұнаса, лайк басып, пікір қалдырып, менің арнама тіркеле кетіңіз. Алдағы уақытта сіздермен бөлісер, әсерлі де ой салар әңгімелерім арнамнан көптеп шығатын болады.